Selamatsızlar okuşlar. Bugünkü sabahımızın takırıbı aksettir. Aksettirdin kasettirmen koldanılığı. Sabahtın maksatı aksettirdin kuramı, jükteliğin, nomenklaturasını bilu. Aksettirdin fizikal және химиялық kasettirin tanıp bilu. Aksettir дегеніміз құрама екі элементтен тұратын, оның біреуі оттек болып келетін күрделі заттарды біз оксидтер деп атаймыз. Мысал айтатын болсақ, кальций О, кальций оксиді, натрий 2О, натрий оксиді, күкірт О2, күкірт оксиді, Фо2О5, фосфор оксиді. Енді мұнда оқулықтан 148-ші бет 4-ші сызба нұсқаға назар аударатын болсақ, оксидтердің жіктелуі, яғни оксидтер бізде 3 топқа бөлінеді екен. Біріншісі негіздік оксидтер. Оларға негіздерге сәйкес келеді. Яғни, негізгі оксидтер дегеніміз бірінші, екінші топта орналасқан метал оксидтері. Яғни, олар сумен әрекеттескенде негіздер түзеді. Сол себептен де негіздік оксидтер деп атаған. Екінші, екі дайлы немесе ампатерлі оксидтер. Ампатерді дегеніміз жаңа сөз деп айтайық. Ампатерлі жаңа сөз. Бұл негіздік оксидтердің де, негіздік оксидтердің де және қышқылдық оксидтердің де қасиетін көрсететін екі дайлы қасиеті бар оксидтер деген сөз. Оған алюминий оксиді, бериллий оксиді және марш оксидтер жатады. Әрекеттесу жағдайы байланысты негіздер немесе қышқылдар сәйкес келеді екен бұларға. Ал үшінші жағдай қышқылдық оксидтер. Оларға биметалдар оксидтер жатады. Мысалы, күкірт алт оксиді, фосфор оксиді. Қышқылдық оксидтер сумен әрекеттесе қалса, көп жағдайда қышқылдар түзеді. Қышқылдар түзеді. Бұл оксидтердің жіктелуі немесе оксидтер негізі үш топқа бөлінеді. Бұл жерде тірек сөздер, яғни қазақша, орысша, ағылшын тілінде. Оксид, орысшада оксид, ағылшынша оксайд. Негіздік оксайд, основной оксид, basic anhydride, қышқылдық оксид, кислородный оксид, acid оксайды, екі дайлы оксид, ампатерный оксид, ампатерик оксайд. Келесі 5-ші сызбамызға бұл 149-ші бетте оқылықты. Оксидтердің алудың жалпы әдістері. Негіз оксидтерді алудың екі жолы бар. Ол біріншісі заттардың жануы. Ал екінші жағдай күрделі заттардың қайырылуынан оксидтерді алуға болады екен. Ал бірінші жағдайға келетін болсақ, бұл жай заттардың жануынан. Жай заттар, мысалы, магний жанады. Жанады деген оттегімен әрекеттеседі. О2 нәтижесінде магний, О, оксид, магний оксид, негізгі оксид түзіледі. Реакция теңдестіреміз бұл жерде теңдеуін. Екі коэффициент қоямыз бұнда. Және магнийдің алдына екі коэффициент қоямыз. Ары қарай
kukurt hareketleseydi oktegine neticesinde kukurt taksidi. Yani kukurtun canlı reaksiyası. SO2 kukurt taksidi. İkinci yerde kurdeli zattın canlı. Kurdeli zat dediğimiz bunda CH4O metan gazı. Yani tabiri gazdın 97%'ın 98%'ın kuraydı tabiri gazı yangan kezde bizde kömür kışkıl gazı deyip atayımız nemese kömür 4 oksidi bölüm şıgadı jäne su bölüm şıgadı. Bu kurdeli zattın jamından tüzülgen oksid. Ары қарай күрделі заттардан айырылуы. Кальций CO3, кальций карбонаты қадыратамыз температураның көмегіне. Сол кезде бізде кальций оксиді және көмірте оксид бөлім шығады екен. Яғни негіздегі оксид және қышқылдық оксид бөлім шығады. Ары қарай қышқылдардың адырауын әсерінен H2 кремний OH кремний қышқылы адыраған кезде температураның көмегімен су және кремний оксиді бөлініп шығады. Ары қарай ерімейтін негіздердің адыратқан кезде мысалы купрум гидроксиді температураның көмегімен адыратқан кезде мыс оксиді және су бөлініп шығады. Бұл оксидтердің алу жолдары. Химиялық қасиеттеріне келетін болсақ, негізді оксид және қышқылдық оксид әрекеттесіп тұз және су бөлініп шығады. Мысалы магний оксиді әрекеттеседі тұз қышқылымен, нәтижесінде магний хлор-2 тұз және H2O су бөлініп шықты. Яғни реакцияны теңестіру үшін біз тұз қышқылының алдына 2 деген коэффициентті қоямыз. Сол кезде реакция теңеседі. Екінші химиялық қасиеті негіздік оксид әрекеттеседі қышқылдық оксидпен, нәтижесінде тұз түзеді. Негіздік оксид бізде кальций оксиді, кальций О әрекеттеседі көміртек оксидімен, нәтижесінде кальций CO3, кальций карбонат тұз түзіліп тұр. Бұл реакция теңесіп тұр. Үшінші химиялық қасиеті оксид, ол сілтілік жер металдар оксидтері сумен әрекеттесіп сілті түзеді. Яғни бұнда мысал ретінде калий-2О сілтілік оксид әрекеттеседі H2O суымен, нәтижесінде калий-OH сілті түзіп тұр пайда болды. Реакцияны теңестіру үшін түзілген сілтінің алдына 2 коэффициент қоямыз. Реакция теңесті. Төртінші қасиеті қышқылдық оксид әрекеттеседі негізбен, нәтижесінде тұз су түзіледі. Қышқылдық оксид ретінде көмір қышқыл газы CO2 әрекеттеседі негіз, бұл натрий OH натрий негізін алып тұрмыз. Нәтижесінде натрий 2 CO3 натрий карбонаты тұз тағы да бөлініп шығады H2O су. Реакцияны теңестіреміз, натрий OH-тың алдына 2-ні қоямыз, сонда бұл реакция теңеседі. Бұл төртінші оксидтердің қасиеті. Слайдты тоқтатып жазып алып отырасыңдар оқушылар, химиялық қасиеттерін. Бұл төртінші қасиеті. Бесінші химиялық қасиеті қышқылдық оксид және сумен әрекеттесіп қышқыл түзеді. Қышқылдық оксид ретінде CO2 күкірт алты оксиді әрекеттеседі сумен, нәтижесінде H2SO4 күкірт қышқыл түзілді. Бұл реакция теңесіп тұр, сондықтан ешқандай коэффициенттер қоймаймыз.
6-cı kimyəvi xassədə ampoterlaksit qısqılmən hərəkət kəsib toz və su tüzlədi. Ampoterlaksit marşaksidə hərəkət kəsədi HNOH azot qısqılmən nəticəsində marş NO3-ə kəsilənən marş nitratı yəni bölünüb çıxadı H2O su. Reaksiyanı teñestirü üçin biz azot qışqılma alına 2 koeffisient koyamız. Sol yerde reaksiya teñeşedi. Kelesi kimyalık kasiyeti ampoterlik oksid hareketleşedi qışqılma oksidpen neticesinde tuz tüzüledi. Tağı da alıp oturmuz marş oksidi hareketleşedi көміртек 4 оксидімен. Нәтижесінде мырыш CO3 мырыш карбонат тұр түзілді. Яғни бұл реакция теңесіп тұр. Келесі химиялық қасиеті ампотерлі оксид әрекеттеседі негізді оксидпен. Нәтижесінде тұр түзіледі. Мысалы мырыш оксиді әрекеттеседі натрий 2О натрий оксидімен. Нәтижесінде натрий 2 мырыш O2 деген тұз түзіліп тұр. Реакция теңесіп тұр бұл жерде. Бұл химиялық қасиеттері. Бұл жерде оқушылар сендерге өздеріңе беріліп тұрған тапсырма реакция теңдеуін аяқтап түзілген оксидті жікте дейді. Енді біреуін бірге жазайық. Мұнда натрий әрекеттеседі оттегімен дейді. Натрий әрекеттескен оттегі O2 нәтижесінде натрий О, натрий эквивалентті қателеспеу үшін валенттілігін көрсетіп қою керек. Мына жерде сонда біз 2 деген индексті жазамыз натрийді. Оң жақ бүйірге. Реакция теңеспей тұр, сол себептен біз мына жерде натрий 2 оның алдына натрий түзілген оксидтің алдына 2 коэффициентті қоямыз. Ал натрий металдың алдына 4 деген коэффициент қоямыз. Сонда бұл реакция теңдейміз теңеседі. Яғни натрий оттегімен әрекеттесіп натрий 2О натрий оксид түзілді. Яғни негіздік оксид түзілді. Енді ары қарай қалған реакция теңдеулерді өздерің аяқтап жазып жіктеп жазасыңдар. Қайсысы негіздік оксид, қайсысы қышқылдық және қайсысы ампотерлі оксид екен. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды балалар. Үй тапсырмасы 50-ші бет 4-ші 5-ші жаттығуларындаймыз. 154-ші бет 7-ші жаттығуларындаймыз. Сау болыңдар, сабақ аяқталды.